неге айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келемін. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болады. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткені олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Әсем яққа мұна алмайсың. Мысықтар ағашқа мұна алады. Сонымен кім тышқан, кім мысық? Мен тышқан бұл, ал мен мысықтым. Сен не деген әдемі мысықсың? Мысықтың көзі әдемі болады, е? Құлақтары ше? Әдемі. Әдемі. Мысықтың тағы қандай дене мүшелерін білесің? Мұрты. Мұрты бар. Қолы бар. Аяғы бар. Тағы? Құйрығы бар. Құйрығы бар, дұрыс айтасың. Ал мұрт не үшін керек екенін білесіңдер ме? Жоқ. Мұрт не үшін керек екенін білмейсіңдер ме? Жоқ. Ол сезеді. Сезеді ме екен? Иә. Ендеше, мен сендерге осы мысықтың мұрты не үшін керек екенін жайлы ертек айтып берейін бе? Иә. Тыңдайсыңдар ма? Иә. Орындарыңа отыра қалыңдар ендеше. Қане менің сиқырлы кітабым ашыла ғой. Міне. Баяғыда дейді. Бір, астық, үңкей жағы, бидай, ұн, нан сақталатын жерде бір күзетші мысық өмір сүріпті. Мысық? Иә, ол ана жерге жыбырлаған жәндік, құрт, құмырсқа, тышқанның еш біреуін жолатпаған екен. Сондай бір мықты сақшы болды. Сөйтіп, тышқандар бір күн тамақ ішпейді, екі күн тамақ ішпейді, бір апта тамақ ішпейді, бір ай тамақ ішпейді. Сөйтіп, іштер әбімбеп, алып бейді, арық боқпаған. Сөйтіп, тышқандарының арасынан бір үлкен қария, қарт тышқан шығатта тышқандардың бәрін жинап алады. Уа, құрметті тышқандар! Мына мысық мүлдем бізді астыққа жолатпайтын болды. Не істейміз? Ақыл қосыңдаршы дейді. Сонда тышқандардың бәрі ойланады. Расымен, бұл мысықтың көзін қалай құртсақ болады? Не істеуге болады мына мысықпен? Дейді. Сол кезде арасынан кіп-кішкентай Ерсұлтан сияқты бір тышқан шығады. Уа, ата! Уа, достарым, туыстарым! Меніңше мына мысықтың көзі қырағы. Мысықты алдайды. Иә, мысықты біз мысықтың да көзін жоямыз. Жойып жіберсек, ол мына астықты қорғай алмайды. Оның көзін қалай құртпақсың? Сен оның қасына бара алмайсың ғой, қорқасың ғой дейді. Сол кезде ол үшін тышқан мысықтың ішіне шығып алады. Міне, мені ұстап ал дейді да. Сол кезде ол тышқан қалай шығады? Қорқады ғой. Шыға алмайды. Бүкіл тышқандар қорқады. Содан кейін жағы қарт тышқан айтады. Жарайды балам, сен ендеше мына жоспарды құрған екенсің, соңына дейін дұрыстап құр. Ертең қайтып келеміз, сол кезде бізге айтасың, қалай жақындау керек екенін. Жарай ма дейді? Жарайды. Соңын кейін ана кішкентай Ерсұлтан сияқты тышқан түнімен ойланады. Қалай ұстасам екен? Эврика таптым дейді. Эврика. Содан кейін таңертең бәрі жиналған кезде айтады. Мен үстіме ұйықтататын дәрі сеуіп аламын. Сөйтіп мысықтың қасына барамын. Мысық мені қолайды. Мен былай қашам дейді. Апыр-топыр былай қашады. Жыбыр-жыбыр етіп былай қашады. Деп қашып жүрген кезде тышқан да шаршайды, мысық та шаршайды. Бірақ ақыры тышқанды мысық шап беріп ұстап алады. Мысық тышқанды ұстағанда бірден жеп қоя ма, қалай ойлайсыңдар? Жоқ. Жоқ, әуелі ойнап алады ғой мен.
бет-бет ойнап отырған кезде тышқанның үстіне ұйықтататын дәрісе білген ғой мысық өстіп отырып ұйықтап кетеді. Бүкіл тышқандар жиналып келеді де, қолдарына жел малады да, анау мысықтың көзін бір-біріне жапсырып тастайды. Мысықтың көзін ашылмастайық бір-біріне жапсырып тастайды. Егер бұл көз ашылмаса, бізге тиісе алмайды. Біздің қарнымыз тояды. Деген ойға қалады тышқандар. Сөйтіп, мысық оянса, көз шынымен де ашылмайды. Көз барынша ашуға тырысады, ашылмайды. Қап енді не істедім деп жүрген кезде тышқандар мәз-мәйрам боп тамақтарын жей бастаған кезде мысық жүгіріп кеп бір-екеуін шап беріп ұстап алады. Деп тышқандардың бәрі тым-тырақай қашады. Қалай? Қалай? Ой, біз оның көзін жауып тастап едік қой. Қалай бұл бізді ұстап алды деп тағы да жаңағы кәрі тышқан таңырқайды. Уа, тышқан достарым. Бұл тағы ұстап алды ғой бізді. Енді не істейміз деген кезде арасынан біреу шығады. Шамасы мысық бізді мына құлағымен сезіп қойған сияқты. Демек оған көз қажет емес екен. Құлақ маңызды екен, ағайындар деген кезде айтады. Ендіше сен үстіңе ұйықтататын дәрі сеуіп ал да мысықтың құлағын бітеп таста дейді. Жарайды дейді жаңағы бала тышқан. Ал ендіше деп үстіне ұйықтататын дәріні сеуіп мысықтың қасына барады. Мысық ананы қолай жөнеледі. Дык-дык-дык-дык-дык-дык-дык-дык-дык былай қашады. Тыр былай қашады. Тыр деп Кәусәрдің қасынан тыр деп өтіп кетеді. Ерсінің қасынан тыр деп өтіп кетеді. Сөйтіп жүрген кезде мысық жаңағы тышқанды шап беріп ұстап алады. Мысық не істейді? Бірден жемейді ғой. Ойнайды иә. Ана тышқанмен ойнап жатқан кезде тағы да ұйқысы кеп ұйықтап кетеді мысық. Бүкіл тышқандар жүгіріп келеді де мысықтың құлағын немен бітейді деп ойлайсыңдар? Қолдарына мынандай сағыз алып алады. Сағызды алып алады да екі құлағын бітеп тастайды. Жақсы болды. Енді мысықтан бізге ешқандай қауіп жоқ, кедергі жоқ. Тамағымыз жей берсек болады деп бәрі тышқандар деп тамақтарын жеп отырған кезде мысық жүгіріп шетіп келеді де екі тышқан шап беріп ұстап алады. Қалай? Қалай? Аң-таң болады. Тағы да жаңағы қарт тышқан жиын шақырады. Бүкіл тышқандар жиналып алады. Әй! Мынау тағы ұстап алды ғой бізді. Енді не істейміз деген кезде арасынан Кәусәр сияқты ақылды бір тышқан шығады. Қай жеріме сезіп қойған? Мұрнымен. Мұрны емес, мысықтың мұрты. Иә, дұрыс айтасың. Демек, біз ана мысықтың мұртын кесіп тастауымыз керек дейді. Мә, расымен басынан неге солай ойламағанбыз дейді де, тағы да ана кішкентай тышқанның үстіне ұйықтататын дәрі себет. Жүйрік тышқан тағы да мысықтың қасына барады да, тағы да жүгіреді. Деп бүкіл қойманың ішін аралап қашады. Сөйтіп, тышқанды тиісінше мысық тағы ұстап алады. Тағы да онымен ойнамақшы болып жатқан кезде тағы ұйықтап кетеді. Сол сәтте бүкіл тышқандар жиналып келеді де қолдарына қайша алып мысықтың мұртын тышқандарда мұрт бар екен кесіп тастайды. Содан кейін мысық оянса тышқандардың бәрі күтіп отырады. Мысық оянып бұларды қолай жөнелеме деп ойлайды тышқандар. Сөйтсе жоқ, тышқандардың қасынан бетер өтіп кетеді. Тышқандар қасына кеп десе оларды сезбейді, бетіп өтіп кетеді. Сөйтсе бүкіл сезім мүшелері мына мұртында жасырылған екен. Қалай тышқандар мысықтың мұртын кесіп тастап еді, бірден мысық жарамсыз болып қалды. Сөйтіп күнде тышқандар емін еркін өздерінің тамақтарын жеп өмір сүріпті. Көрдіңдер ме? Иә. Yeah. Мысыққа мұрт не үшін керек екенін енді ұқтыңдар ма? Иә. Yeah. Міне, жанды жері мұртында екен. Ұнады ма ертегі сендерге? Иә. Yeah. Ал менің мысықтарым мен тышқандарым ана жақта кішкентай бүлдіршіндер күтіп отыр ғой. Сау бол айтпаймыз ба? Сау болыңдар, қайырлы түн. Кім мысық, кім тышқан, кім кімді қолайды? Мен оны. Ал қаш ендеше. Осы мен ертегі дәмім, мен келіп көрпеңді жабам, басыңнан сипаймын баяп, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн
шырап батты, көзіңді жұма ғой бота. Ойқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін болан, бағытты аспанға боран. Жап-жарық жұлдыз боп көкте, ойқыңды көзетіп тұрам.